Шетелде оқып қана қоймай, көкірегіне түйгеніңнен білгеніңді өз еліңнің кәдесіне жарату міндет. Бұл болашақ бағдарламасының Ұлыбританияда оқып келген түлегі Болатжан Арменұлының ұстанымы. Тындырымды тірлігімен өнеге болып жүрген маман төл арнаның біздің болашақ хабарының кейіпкері болды. Айта кету керек, талай жастың талапына қанат бітірген бағдарлама Қазақстан президентінің болашақ стипендиаттары қауымдастығымен бірлескен жоба аясында жүзеге асуда. Болатжан Құмалақов 2008 жылы Оксфорд Брукс университетінде білім алды. Мамандығы ақпараттық жүйелер. Кейін Қазақ-Британ техникалық университетінің іскерлік магистрі атанды. Ал 4 жылдан соң елге оралып, информатика мамандығы бойынша философия докторы болды. Ізденімпаз жан қазір өңіріміздегі Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университетінің проректоры. Бүгінгі күні ол жоғарғы оқу орнына халықаралық деңгейдегі мамандарды шақыртып, олардан атыраулық жастардың білім алу үшін еңбектенуде. Ол өзінің бір кездегі мұхит асып, жинаған тәжірибесін оқушы кезінде ақ алға қойған мақсат екенін айтады. Оксфордта барып оқу мектеп кезінде мені арман болып кететін. Неге десеңіз, сол кездегі физикадан сабақ беретін апайымыз ең мықты балалар Оксфордқа барады деп айтып еді. Сол есімде қалды. Сол мақсатым болып кеткен. Бір кезеңде 2003 жылы мен Англияға барып бір тілдік стажировкадан өткен едім, ағылшын тілін үйреніп келу үшін. Дәл сол кезде университетке қалай документ тапсыратынын, қалай түсуге болатынын біліп, келіп, Алматыда тіл курстарынан өтіп, документ тапсырған болатын. Сосын өз бетімен түскен кандидат ретінде халықаралық бағдарламалар орталығына документін тапсырып, болашақтан өткен болатын. Енді Англияға келгенде, ең бірінші сол Англияға барғанда мен көз жеткізген нәрсем, ол халықтың жалпы диплом үшін, университетті бітіру үшін тырыспайтын. Неге десеңіз, бірінші курста общежитиеде тұрған кезде, мен қасымда Джо Уэрид деген бара тұрушы еді, сол екінші курстан кейін Оксфорд Бруксты тастап кеткен бала. Неге десеңіз, қызық емес дейді. Яғни Англияда дипломның бар болуы мақсат емес. Біздің Қазақстанда әркім дипломды армандайды. Шетелде олар дипломды емес, сол оқуын оқып, білімін алып, жұмысын тауып кетуді армандайды. Болатжан Құмалақов 11 жылдан бері білім саласында жүр. Талай ірі компанияларға қызметке кетер мүмкіндіктері де болған. Алайда оның мақсаты білгенін жас ұрпаққа үйрету. Студенттерге мен өзі бірақ кеңес беремін. Жас кезінде бәрін көріп алу керек. Неге десеңіздер, ол бала деген қорқады. Ол әкем не деп айтады, шешем не деп айтады, жұрт не деп айтады, қарайды. Нефтяник болғым келеді. Былай қарасаң, тәп-тәуір бала жақсы билейді, жақсы ән айтады, КВН-шік. Но бірақ мұнайшы болғым келеді дейді. Сосын арасынан, былтыр бітірген балалардың арасынан көріп тұрмыз. Диплом қарасаң, геолог. Акиматта жұмыс жасайды, Нұр Отанда жұмыс жасайды. Өзінің талантына сай бармайды басынан бастап. Сонда ол университет бітіріп алып, совсем дипломға қатысы жоқ жұмысқа орналасу, өзіне ұнайтын іспен айналысу, сондай нәрсеге баруды, қорықпай баруды, өз-өзіне сенуді ғана айтып тұрамын. Неге десеңіздер, әркімнің таланты әртүрлі. Және 17-18 жастағы бала университетке документ тапсырған кезде өзіне лайықты, ұнайтын профессияға көбіне тапсырмайды. Өзінің әке шешесіне ойлағанын қарайды, көршісіне ойлағанын қарайды. Но бірақ өзіне лайықты нәрсені таңдамай қалуы мүмкін. Және 21 жасында, 22 жасында ештеңеге қарамай, өзінің жолындағы ұнайтын, қызығатын, былай өзінің күшін бір салада көргісі келетінін тоқтатпай, сол сала кіріп шығуына ешқандай барьер болмауы керек. Болашақ бағдарламасының халықаралық стипендиаты шетелден де үйренетін дүние көп екенін айтады. Дегенмен біздің елдің де олардан асып түсер тұстары жоқ емес дейді. Айтайын деген, әр мемлекеттің өзінің проблемасы бар. И ол проблеманың өзіне байланысты. Мысалы, біз там жолы жаман дейміз, Германияның жолы жақсы. Но бірақ Германияда бір нәрсе жасау үшін 1000 қағаз жинау керек. Ол бюрократиясы деген, оны апта уақытын келеді. Өткенде бір итальянспен сөйлескен кезде ол айтады, сендердің мемлекеттерің не деген дамыған, Егов кезет деген, не деген керемет дейді.
Англия, Италия, РБР, қағаз бен жинала тапсырылады дейді, ана А4 қағаз шығарып, ол штампын алып, бір жерде очередьте тұрып, бір жерге өткізесің дейді. Сендерде рахат, интернетке кіресіңдер, бір нәрсені баса саласыңдар да, екі күннен кейін саған бір нәрсе келіп тұрады. Болатжан Құмалақовтың айтуынша, болашақ бағдарламасы ұстанымы айқын, білімге құштар жанға арналған. Бір жағынан шетелде оқу қалтасы көтермейтін білімпаздар үшін тиімді жоба. Бастысы бәрі де елге келген соң адал қызмет етіп, білгенімен бөліссе болғаны. Сағындықтың Нұрғия, Ажар Қанатбекқызы, Атырау телеарнасы.